Қызылордадағы заңсыз жерде тұрып жатқан 80-нен астам үй тұрғындарына жерді сатқан тұлғалар жер комитетінің қызметкерлері болмауы мүмкін. Күні кеше ғана 80 үйді жермен жексен етіп, сүрулері мүмкін деген ақпаратқа қатысты мамандар бүгін осындай жауап қатты. Алаяқтық белгілер болуына байланысты қазіргі таңда тергеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл ретте қазіргі таңда меншік құқығын тануға байланысты қазіргі таңда сот процестері жүргізілуде. Сот процестері заңды күшіне сот шешімі шыққаннан кейін тиісті заңға сәйкес тиісті жұмыстар атқарылатын болады. Ескере кететін мәселе, бұяқта енді сот аталған мәселе тек қана соттың құзырында. Сот шешімі қалай шығады, соған сәйкес заңды күшіне енгеннен кейін тиісті қолданыстағы заңнамаға сәйкес жұмыстар атқарылатын болады.